Сарыарқа көшесіндегі 35-ші үйдің тұрғындары да жайлы ортада өмір сүруді қалайды. Бірақ пәтер иелерінің кооперативі сол талаптың үдесінен шыға алмай отырған көрінеді. Жыл сайынғы жөндеу жұмыстарын айтпағанның өзінде қарапайым ғана тазалықты да қамтамасыз ете алмайды екен. Ал бірақ істе дәрменсіз болғанымен ақша жинауда пәрменді дейді тұрғындар. Бұл графика бұғанда келетін тәрізді. Пикпен күресуден шаршаған бұқараның ендігі үміті мүлік иелерінің бірлестігінде еді. Алайда оны құру ісінің өзінде кедергіге тап болдық деп отыр. Райхан Балтабай бұл тұрғындардың да мәселесін назарға алды. Елорданың Сарыарқа көшесіндегі 35-ші үйдің тұрғындары пәтер иелері кооперативінің жұмысына наразы. Себебі мұнда күнделікті тазалықтың өзі жасалмайды екен. Бұдан соң ескі үйді жөндеу туралы айту да артық сияқты. Мен мынаны ремонт жаса деп, мынаны әктеп бердің кәгін айтып отырған сол ғой. Мен жерге жария жасап қойдық, 258 мың теңге сұрап. Не деген сұмдық сондай? Подъездің екінші нәрсесіне соны сұрап тұр. Осы ғой. Барлық етесі, сен көтер, осымен бірақ шық. Мынан бәріне қара, бір ремонт жасалған жоқ. Ол өтірік емес. Мына подвалды көріңдер. Подвал крыса толып кеткен. Аға, ол крыса қаншама уақыттан бері істеп жатырсыз? Мынау 3 жыл болды мынау. Бұрын бір әйел болған. Өзі мынадар дұрыс істемей тұр өзін. Мен не үшін 2300 теңге төлеймін? Мен я не понимаю. Тұрғындар пәтер иелері кооперативі басшысының сайланғанына көп болмағанын айтады. Алайда жұмысқа уақыты жоқ екенін басшы ашық айтыпты. Это обязанность председателя. Он ничего не делает. Бұл жұмыстың бәрі пәтер иелері кооперативінің жауапкершілігінде ғой. Айналамызда тыныштық жоқ, аулада да тазалық сақталмайды, дәліздердің бәрінде қоқыс тазаланбайды. Өзіміз шақырып, бір аптада бір әрең жинатамыз. Наразы тұрғындар пәтер иелері кооперативі басшысын қайта сайлауға ниетті. Бірақ келісімшарт бойынша ол әзірше мүмкін емес. Ал мүлік иелері бірлестігін құру үшін бұл үйдегі пәтер саны аздық етеді екен. 90 квартир дом. Бұл үйдегі 90 пәтер бүтін бір үйді қамтамасыз ете алмайды. Онда тіпті есепшінің жалақысына жетпейді ақша. Ол пәтер иелері кооперативі бола ма, мүлік иелері бірлестігі бола ма, бізге тәртіп орнаса болды. Сондықтан мүмкін болса айналамыздағы 5-6 үйді қосып, бәріне бір басшы тағайындасақ дейміз. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту мен дамыту орталығы мамандарының айтуынша, тұрғындар мүлік иелері бірлестігін ешкімді жұмысқа алмай құра береді. Ол жерде тек тұрғындардың арасынан жауапты бір басшы тағайындалады. Ал есепшіні 5-6 немесе одан да көп үйге қызмет көрсетуге жалдай алады. Сол себепті жауапты мекемелер тұрғындарға пәтер иелері кооперативі жұмысына көңіл толмаған жағдайда мүлік иелері бірлестігін еш кедергісіз құра беруге кеңес береді.